Мәжіліс депутаты Жәмиля Нұрманбетова үкімет сағатында айлық есептік көрсеткішті алып тастау туралы ұсыныс жасады. Оның айтуынша, әлеуметтік төлемдерді жүргізудің бұл тәсілі ескірді. Келешекте жәрдемақы мөлшерін ең төменгі күнкөріс деңгейімен немесе ең төменгі жалақымен байланыстыру қажет, деді ол. 6 жыл бұрын қазақстандықтар төлем карталарындағы ақшасының 90% шешіп алатын. Жыл өткен сайын көрсеткіш төмендеп барады. Бұл банкоматтар арқылы 16 триллион теңге шығарылған. Бұл жалпы қаражаттың 18% ғана. Бұған не себеп? Мерей Мұратхан қыз тарқатады. Ақтөбелік Жібек Аралбайда бірнеше банк картасы бар, бірақ оларды сирек қолданады. Тіпті жалақыны да қолға алғанды құп көреді. Себебі біраз жылдан бері тек қолма-қол ақшамен төлем жасауға шешім қабылдаған. Мұның пайдасы көп, дейді. Маған қолма-қол ақшамен төлем жасаған ыңғайлы. Бұл шығындарымды бақылап отыруға мүмкіндік береді. Соңғы жылдары өзіме қажет емес дүниелерге ақша жұмсаудан тыйылдым. Шығын мен табысымды есептеп отырамын. Оның оң нәтижесін жақындарымда байқады. Бірақ Жібекпен пікірлес жандар көп емес. Мамандардың есебінше елде 70 миллионға жуық банк картасы тіркелген. Яғни әрбір қазақстандықта оның 2-3 бар. 9 айда жалпы көлемі 72 триллион теңгеге транзакция жасалды. Бұл былтырғыдан 44%-ке көп. Төлемнің 80% интернет арқылы жүзеге асты. Продукты бар, жаңағыдай кезілген автобуздағы төлемдер бар. Біреуге мысалы ақша тастайтын болсаң, оны да QR-мен төлей саласың ғайлы. Наличка вообще ұстамайсыз? Наличка өте сирек ұстаймын. Ыңғайсыз, себебі оны салып бір жерге жүруің керексің, ал мына жерде бәрі соткада. Картада ақша жатса, ол тез кетеді. Қолда болғанда, наличка болғанда салып қоясың, ол тұра береді. Керек кезде ғана аласың, болды. Мен күнделікті өмірде банк карточкасымен қолданамын. Ол өте тиімді. Біз мектептің өзінде асханада біз картамен төлейміз. Бір жерлерге барсақ, интернет болмай қалады ол кісілерде. Өзіле біздің интернетіміз істемей қалған жағдайда біз алуымыз керек затты аламыз ғой. Сол кездерінде сол үшін сондай жағдайларға ұстаймын мен, мысалға наличканы шамалап мен, көп емес. Ұлттық банк есебінше елде пандемия жылдары қолма-қол ақшасыз операциялар көлемі еселеп артты. Бұл әлемге ортақ тәжірибе, әрі қауіпсіз. Бірақ қағаз ақша айналымнан кетпейді. Қаржыгерлер оның көлеңкелі экономика үшін де маңызы жойылмағанын айтады. Әрине, қағаз ақшаны қолданатын адамдар бар. Оның бәрін тек зейнеткерлер деп айта алмаймыз, өйткені көлеңкелі сектордың барын білеміз. Салықтан жалтару үшін төлемнің осы тәсілін пайдалану тиімді оларға. Ондай адамдармен күресу оңай емес. Десе де, 9 айда елдегі банкоматтардан 16 триллион теңге шешілді. Бұл керемет көрсеткіш. Оған бір жағынан қаңтар оқиғасы әсер етті. Енді сақтық мақсатында қор жинап ақша сақтауды әдетке айналдырған қазақстандықтар бар. Қаржылық сарапшылардың сөзінше еліміз қолма-қол ақшасыз төлем бойынша көш басында тұр. Биыл оның үлесі 82%-ға жетті. Үздіктер қатарында мегаполистер бар. Тек теріскей мен шығыста қарқын бәсен. Қолға алынған ақша үлесі 1 триллион теңгеге көбірек. Оның себебін маман түсіндіріп кетті. Ал Ұлттық банк өз кезегінде экономиканың қолма-қол ақшаға деген қажеттілігін үздіксіз қамтамасыз етеді. Мерей Мұратханқызы, Жания Қарашолақова, хабар 24.